Пайғамбар алейхиссалату вассаламның әйелдермен қарым-қатынасы өте жұмсақ еді. Бір күні, мынау енді астында әйелдер тұрғаннан кейін де соларға да кішкене қаратып сөйлеп жатырмыз. Сіздер кішкене сабыр сақтарсыздар, бірақ өнеге бір жерде сіздерге қаратылады. Бір күні пайғамбарымыздың мешітінің ішінде эфиопиялық жігіттер найзаменен ойнап жатады, дайындық жасап. Сонда пайғамбарымыз шықса, жүгіріп не болады? Айша, бері келші деп Айшаны шақырады. Айша анамыз келеді, иығына басын қойып, бүйтіп, иегіменен иығына бүйтіп басын қояды. Сөйтіп біраз екеуі тамашалайды, пайғамбарымыз онша қызығып тұрған жоқ енді. Болдың ба дейді, мына кісінің көңілі үшін сонда, иығында тұрған адамның көңілі үшін. Болдың ба, нетсе кірейік деп жатыр да. Жоқ дейді. Біраз уақыт өтеді. Болдың ба дейді, тамашалап. Жоқ дейді. Просто тағы сұрайды. Болдың ба дейді. Жоқ дейді. Негізі сонда кейін Айша анамыз бұл хадисті өзі риуаят етіп тұр ғой, жеткізіп. Кейін нелерге айтады да мұсылмандарға. Негізі мен бұл жерде мүлде қызыққан жоқпын оған дейді. Бірақ мен білдіргім келген еді, пайғамбардың әйелін қалай құрметтейтінін дейді да, жаңа білдіргім келген әйелдерге дейді. Міне көрдіңіздер ме? Сондықтан да пайғамбар алейхиссалату вассалам келіншегінің көңілін міне осындай дәрежеде құрмет қылатын болған екен да. Сондықтан мына Сафия анамыз бір күні білесіздер ғой, ол кісі жеребе тастайды, кімге жеребе түссе, сол келіншегін алып кететін болған. Сол кезек Сафия анамызға келіп, Сафия анамыздың түйесі жылап қалады енді, бір себептермен. Сонда жаңағы көзін сүртіп, кейін пайғамбар алейхиссалату вассалам бүйтіп еңкейіп, тізесін тосып мін деген екен да. Сөйтіп Сафия анамыз пайғамбардың тізесіне алейхиссаламның аяғын қойып, екінші аяғымен тізеге мінген екен. Арамызда мәселен деймін де, енді бізге ол деген үлкен шаруа ғой деймін да, үлкен дұқ керек қой деймін да. Біз бірінші отырып аламыз да, өздерің шыға беріңдер, машинаны қыздыра берейін, болмаса дайындала берейін дейміз да, отырып айқайды саламыз ғой, босандашы, өзі ашып, өзіміз пісе береді да. Ал енді сондай бір не болар ма едік деймін да, келіншегім келатқан кезде орнынан шығып, артқы есікті ашып, отыр келіншегім деп отырғызып, юбкасын ішіне салып, есікті жабатындай. Білмеймін енді ондай бар е? Істейсіздер ма? Егер солай істей алсақ, онда бұл пайғамбар алейхиссаламның жаңа Сафияға көрсеткен ізетіндей сүннет екен да. Сондықтан Құдай қаласа, мен ойлаймын енді бұлай істейтін болсақ, келіншегіміз бізді ерекше одан сайын жақсы көретін еді. Пайғамбар алейхиссалату вассалам әйелдері дауыс көтерсе де үндемей отыра береді екен ғой. Мынау негізі меккелік әйелдер, көкеде меккелік әйелдер біздің Шымкенттің әйелдеріне ұқсаған момын болған екен. Мединадағы ансардың әйелдері, солтүстіктің келіншектері ұқсап кішкене хой деп дауыс көтеріп сөйлеп қоя беретін болған екен да. Сөйтіп хижрет жасап келгеннен кейін пайғамбарымыздың жаңағы меккелік әйелдер ансардың әйелдерімен араласып, мединалықтармен кішкене дауыстары көтеріле бастаған ғой. Сөйтіп оны бірақ біраз уақытқа дейін күйеулері түсіне алмай жүрген да. Солай жаңағы сол кезекпен Омардың үйіндегі апамыз, Омар келген кезде, Омар арыстан ғой енді ол кісі. Бірақ соның өзіне өй деп дауысын көтеріп, сөз қайтарған ғой жаңағы. Сөйтсе Омар түсіне алмай біраз зекіп, несті қайтарып тастапты. Сөйтсе апамыз ренжіп, сен менің сөз қайтарғаныма ренжіп тұрсың ба? Өй, ана Алланың елшісінің үйінде де келіншектері де сөз қайтарады. Сөз қайтаруы бұлай тұрсын. Бір сөткелеп, ренжіп, тастап қояды деген екен. Түсінбей қалған, солай ма деп. Сонымен сенерін білмейді, сенбесін білмейді. Сөйтіп, өзінің қызын берген ғой, білесіздер. Омар, кім еді? Қандай қызын берген еді пайғамбарға? Хафса анамыз. Хафса анамыздың үйіне барады. Қызым, сендеріне пайғамбарға сөз қайтарасыңдар ма не дейді? Дауыс көтеріп. Иә дейді. Сендеріне пайғамбарды сөткелеп тастап қоясыңдар ма дейді, ренжіп. Иә деген екен де міне. Сонда ойласаңызшы, пайғамбарға дауыс көтеріп, пайғамбар үндемей отыра береді жаңа. Яғни кейде әйелдің дауысын көтеріп, сөз қайтарып, не істеуін тыңдау бұл подкаблучниктік емес екен да жігіттер. Қазіргі тілмен айтқанда. Сондықтан өйткені шында да сөйлеспей қаласын, сосын ол іші жарылып айтады, оны көтере алмай біз одан сайын оны тықпалаймыз да кетіп қаламыз ғой.
Сосын не істейді ол? Саған шығарамағасын сенің бала шағаңа шығарады да. Сондықтан лучше саған шығарсын. Бала шағаң одан зиян көргенше. Мен сондықтан енді ол бала шағаңның әйелі емес қой, сенің жарың ғой. Сондықтан бұл қисық, бұларды жігіттер түзете алмаймыз, бұларды астында отқан келіншектерін түзете алмайды. Түзету мүмкін емес екен. Өйткені пайғамбар айтып тұр ғой, қағида жігіттер. Түзетем десеңдер сындырасыңдар. Сойды қалдырсаңдар солай пайдаланасыңдар дейді. Болды. Сондықтан қисық қабырғаны түзете алмайсың ғой. Мен сондықтан Құдай қаласа сен жақсы деп. Сондықтан пайғамбар алейхиссалам я Айш деп еркелететін ғой. Ей Айш деп, Айша деп толық айтпай, солай еркелетіп, және ол кісі өзінің келіншегін жақсы көретін, жасырмайтын ешкімнен. Бізде жақсы көретін, қатынжан деп қаламыз ғой жаңағы. Алланың елшісі адамдардың ішінде ең қатты кімді жақсы көресіз дегенде Айшаны деп айтқан. Сахабалар сәл ұялып қалған негізі. Ой, негізі еркектерден деп айтайын деген ғой негізінде. Сөйтіп соны айтама деп ойлаған ғой, ол кісі Айша деп айтып жүрген, әйелін айтып жүрген. Жоқ, еркектерден ше деген кезде оның әкесі деп айтқан да міне. Сондықтан пайғамбар өзінің келіншегін жақсы көретін бүдейім жұрттың алдында жасырмай айта берген. Сондықтан статустарыңызға келіншегім жақсы көремін деп жазып қойсаңыздар. Болады деген ғой. Бұл кісі үнемі күліп жүретін болған екен, күліп. Күлгенде жаңа жымиып жүреді екен да. Сонда Ибн Харис деген Термизиден келген хадисте айтады, Ибн Харис айтады, Алланың елшісінен ең көп жымиятын адамды мен көрген емеспін дейді. Әрдайым танысында жымия деген. Сосын бір сахаба айтады, Алланың елшісі, сіз адамдардың бәрін күлдіріп жүресіз ғой деген екен да, бір хадисте. Бәрін күлдіресіз ғой. Сонда тек шындықпен күлдіремін деп айтқан екен. Тек шындықпен. Ол кісі келген бірде сахабалармен отқан, мына аяғым неге ұқсайды деген, мына аяғым. Сөйтіп табамаған ғой. Мына аяғым ұқсайды деген да. Бір күні Алланың елшісі бұрынғылар енді әйелдерін іздеп келген, іздесе мешітке барады екен. Біздің ауылда жаңағы бір 2-3 жерде күзрайт бар да, жаңағы ойнайтын үйлер бар да, жаңағы. Бір үйде жоқ болса екінші үйден іздейді, жаңағы әйелдерді, балаларын жібереді. Пайғамбар заманында адамдар күйеуін іздесе мешіттен іздейді деген. Бір әйел мешітке кірген ғой. Кірсе Алланың елшісі отыр екен. Алланың елшісі, күйеуімді көрдің ба деген ғой. Сенің күйеуің қайсы еді деген. Кім еді ол? Сөйтсе, анау көзінің ағы бар ма депті. Сөйтсе, әйел ойланып қалып, жоқ, мен күйеуімнің көзінің ағы жоқ депті. Сөйтіп пайғамбар түрін жасаған ғой. Сөйтіп біраз уақыттан кейін пайғамбарымыз күлген екен ше. Көзінің ағы болмайтын ешбір адам болмайды ғой деген екен да. Мына қарашықтың айналасының бәрі ақ емес па? Соны айтып бер. Яғни пайғамбарымыз шындықпен осындай сөз тауып адамдардың өйстіп көңілін көтеретін болған. Бір күні Алланың елшісі батаңызды алып қалайық деп бір апаға келген ғой. Бір бата беріп жіберсеңізші, бір жәннаттық болайық, жәннатты сұрап деп. Ой, жәннат қапалар кірмейді деп жүрген ғой. Бата бермей қойыпты. Сөйтіп ана кісі жиылап кетіп қалып мешіттен шығып. Сөйтіп пайғамбарымыз сахабаларды артынан сәлемдем айтып жіберген екен. Өзі айтамаған ғой жаңа несін жауабын. Сөйтсе пайғамбар Уақиға сүресінде мынандай аят бар ғой, расында біз әйелдерді, сол апаларды қайтадан жаратамыз. Олар өздерінің күйеуін сүйгіш құрдас болады деген екен да міне. Сөйтіп сондай апалармен, сондай кісілермен сөйтіп әзілдесіп тұратын болған. Бір-екі ауыз несі қалды. Енді пайғамбар алейхиссалату уассалам бұл кісі аз іске қуана білетін болған екен. Аз іске. Кішкентай сыйлық сыйласа да, сол бала секілді қуанып, сондай және өзінің шүкірін пайғамбарымыз көбінесе осы намаз арқылы білдіретін болған екен. Алла берген нығметті. Сондықтан альхамдулилля, жігіттер, Міржақып атамыздың кеше киносын көріп жатсыздар. Кеше бір қыздың видеосы жүр ғой, жылап кетіп бара жатыр, кинодан шыққан. Біз жеген нанымызға рахмет айтамаймыз. Ана кинода дейді, бірнеше рет қайнатылған ғой ана сүйек. Соны қайнатып, баласына, аш баласына киіз үйдің ішінде сорпа қылып беріп жатыр да. Анашы мынау су қой десе, жоқ, бұл сорпа дейді, қарашы. Сондықтан жігіттер, бізге көбірақ негізі иншалла Аллахқа шүкір айтайық. Альхамдулилля, осында ешкімнен тайсалмастан, қорықпастай пайғамбарымыздың өмірін айтуды бізге нәсіп қылған. Аллаға шүкір. Сондықтан жігіттер, бұған дейінгі біздің осы атылып кеткен аталарымыз, боздақтарымыз біздің тәуелсіздігімізді өздерінің жандарыменен бізге өтеп қойған ғой. Сондықтан біз сол кісілерге дұға қылуға, иншалла, бұл біздің парызымыз негізі. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Рахмет.